Алматыда жартылай марафонға байланысты бірқатар көшелер уақытша жабылады. 13 қазанда түнгі 12-ден күндізгі 12:30-ға дейін Мұстафин көшесінен бастап Науаиге дейін Әл-Фараби даңғылында көлік жүрісіне шектеу қойылады. Ал Әл-Фараби даңғылының оңтүстік бөлігі Мұстафиннен Науаиге дейін тек таңғы 7:20-дан 8:00-ге дейін ғана жабылады. Марафон тұңғыш президент саябағынан басталмақ, сондықтан демалыс күні бағыттарыңызды алдын ала жоспарлап алғандарыңыз абзал.